Өмір қиын деген ойлар ол тек жалған ойлар. Санаңа ондай ойлардың келуі өмірдің қиын екенінің дәлелі емес, есіңде болсын. Ол тек қана сенің ойларың. Сен қандай ойды ойлайтыныңды тек өзің ғана шешесің, өзің ғана шешім қабылдайсың. Сондықтан өзіңе деген сеніміңді арттыратын, өзіңнің күшіңе сенімділігіңді арттыратын жақсы ойларды ойлауға шешім қабылда. Әрине, өмірде әрекет ету керек кездер өте көп. Бірақ бұл адамның жаратылысына, табиғатына тән нәрсе. Адам әрекет етуге жаралған. Адам әрекет еткен сайын оның ісіне берекетті Құдайдың өзі береді. Бірақ әрекет етуге деген көзқарасың теріс болса, бұл дүниеде өмір сүру де қиын деп ойлайтының анық. Сондықтан өмірге деген көзқарасыңды оңалтсаң, санаңдағы ойларың да өзгеріп, өмірің де сен армандауға тіпті дәтің бармаған өте керемет, ең жақсы жаққа қарай бұрылады. Ең бастысы, осыған шын жүрегіңмен сен.